Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламыздағы мың ұсақ түйек дүкенінде орын алған өрттің себеп-салдары анықталды. Толығырақ сәлден кейін. Қарағандыда мемлекеттік бағдарлама аясында баспана иеленуге өтініштер қабылдануда. Бір шаршы метр құны 140 мың теңге. Ертең шахарымызға бейбітшілік жолы велошеруінің қатысушысы Нодар Беридзе келмек. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Зымыран бөлшегі құлап, өртке күйіп қалған азамат Жезқазған қаласынан Қарағандыға жеткізілді. Бірақ дәрігерлер денесінің 45% күйік шалған азаматтың өміріне әлі де қауіп төніп тұрғанын айтады. Кеше санитарлық авиациямен Қарағандыға 3 сағатта жеткізілген Вячеслав Тыцтың жағдайы ауыр. Дәрігерлер азаматтың күймей тұрып, тұмауратқанын айтады. Сондықтан әлсіреп қалған ағзасын отаға дайындау үшін қажетті ем шаралары қолданылып жатыр дейді. Ал алғашқы операция дүйсенбіге белгіленіпті. Жалпы ақ халаттылар Вячеславқа бірнеше ота жасалатынын мәлімдеді. Өздігінен демалып, адамдармен тілдесетін науқас бір айдың шамасында емделеді екен. Ал Астанаға көшіріп, терісін ауыстыру жағы қазір белгісіз. 49 жастағы азамат зымыран тасығышының қалдықтары құлаған Талап ауылы маңында шыққан өрттен зардап шеккен еді. Вячеславпен бірге қызыл жалынды әріптесі Юрий Хатюшин де өшірмек болған. Бірақ Жезқазғанның 53 жастағы тұрғыны сол жерде тірідей жанып кеткен. Болжам жасау өте қиын, өйткені үлкен көлемде және терең күйіктер алған. Енді прогностический индекстер бар, және науқастың өзінің фоновый ауру деп айтамыз ғой, бұрын ауырған мысалы мүшелері бірдемелері бар, оның бәрі қазір асқына дәріне. Ал кешегі жаңалықтарымызда қаламыздағы мың ұсақ түйек дүкенінде орын алған өрт оқиғасын айтқан болатынбыз. Бір шама шығынға шырап, шаруашылыққа қажетті біраз тауарлардың жарамсыз болып қалғанына налыған сатушылар қызыл жалынның неден шыққанын білмеген еді. Төтінші жағдай орнында тергеу шараларын жүргізуге мамандар өрттің себебін анықтады. Сауда орталығында 50-ге жуық бутик жұмыс жасаған, онда тұрмысқа қажетті аспашамдар, ыдыс-аяқтар және өзге де шаруашылық заттар сатылды. Соның ішінде екі бөлімі отқа оранып, аталған тауарлардың барлығы күлге айналды. 500-ге тарта тұрғындарды қауіпсіз жерге ауыстырып, 80-ге тарта өрт сөндіруші атсалысып, 2 сағат ішінде өрттің алдын алған болатын. Абырой болғанда зардап шеккендер болмады. Төтенше жағдайлар басқармасы мамандары бүгінгі күні өрт электр тоқ сымдарының тұйықталуынан болғандығын ашып айтты. Балаларға базарлық. Жерлесіміз Геннадий Головкин балаларға ойын алаңын сыйға тартты. Кәсіпқой боксшы балғын балалық шақ өткен Майқұдықтағы 14-ші ықшамауданы нөмірі 11-ші үйдің ауласына Жұлдызай атты заманауи балалар кешенін өз қаражатынан орнатып берді. Балғындар асыр салып ойнап, жергілікті өнерпаздардың әзірлеген шағын концерттік бағдарламасын тамашалады. Бұл күн балалар үшін ерекше күн болды. Олар таңертеңмен ойын алаңына жиналып, көздің жауын алатын түрлі түсті сырғанақтардың жаңа түрлерімен танысып қана қоймай, асырсап ойнап, жүздеріндегі күлкіні тыя алмады. Балғындар көтеріңкі көңіл күй сыйлаған Геннадий Головкиннің бұл сыйын ерекше қабылдады. Ал жастайынан көз алдында ойнап өскен бала Геннаны көршісі Нина Михайловна ыстық ықыласпен еске алып, жасаған игі ісі үшін зор алғысын білдіріп, алда болатын жекпе-жегіне сәттілік тіледі. Гена және оның сыңары осы жерде дүние келді, осы жерде ер жетті. Былайша айтқанда біздің көз алдымызда жүгіріп өсті десек артық айтқандық емес. Максим екеуі бірге ойна, бірге жүретін. Мінездерін айтсам, Максим биязы нәзік болатын, ал Гена болса салмақты, ширақ болды. Осы мінезінен бе осы жерде бірге жүретін, барлық балаларға қорған болып жүретін. Негізі Максим мен Гена бір бүтін, олар бір-бірінсіз жүре алмайды. Осылай жұптары жазылмай бірге жүріп өмірлері тек жақсы болсын. Ал Гена айтарым, алдағы жекпе-жегін сәтті өтсін, қарсыласыңды бір ғана соққыңмен сұлатып түс. Ілияс пен Ибрагим бір үйдің ағайынды балалары. Бүгінгі қуаныштарында шек жоқ. Осындай ойын алаңын сыйлаған Ген ағайларына рахмет айтып сәлем жолдады. Ал балғындар болса, болашақта кәсіпқой боксшы сияқты, былғары қолғап шебері болсақ дейді. Өткен мен үйдің маған қарады.
Аталмыш алаң Майқұдықта орнатылған ойын алаңдарының ішіндегі ең ірісі. Себебі бұл жерде балаларға арналған 5 сырғанақтар орналастырылған. Сондай алдағы уақытта өзге де кәсіпкерлердің атсалысуымен Сұрыптау, Пришахтинск және Майқұдықтың өзге де ықшам аудандарына осындай ойын алаңы ашылмақ, дейді Октябрь ауданының әкімі. Геннадий Головкин сегодня... Геннадий Головкин бүгінде атақты былғары қолғап шебері ғана емес, ол сондай-ақ еліне, жеріне, туған қаласына көмек қолын созып жүрген мәрт жандардың бірі. Ол елбасымыздың рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасы аясында туған жер жобасын іске асырушылардың бірі. Бүгінде Геннадийдің жомарттығын көріп, өзге де кәсіпкерлер осындай егісті қолға алуға кіріскен. Сондай айта кету керек, Майқұдықтағы Геннадий Головкин туып өскен осына 11-ші үйдің ауласы биылғы жылы Октябрь ауданында абаттандыруды талап ететін 50-ге тарта ойын алаңының ішіне еніп отыр. Келер жылы бұл жерге толығымен жаңадан асфальт төселіп, орындықтар орнатумен қатар жасылдану мен көріктендіру жұмыстары жасалмақ. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Қарағандыда мемлекеттік бағдарлама аясында баспана иеленуге өтініштер қабылдануда. 19 маусымнан бастап панель центр шағын ауданында бой көтерген тұрғын үйден пәтер сатып алуға ниет білдіргендерден құжаттар жиналады. Бұл үйлердің құрылысы Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша жүргізілген. Мұндағы 1 шаршы метр құны 140 000 теңге. Өтініш қабылдау мерзімі 18 шілдеге дейін. Осы аралықта 168 пәтер сатылады деп жоспарланып отыр. Тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционерлік қоғамы биылғы жылдан бастап аймақтарды дамыту мен нұрлы жер бағдарламасының қарқынды жүзеге асырмақшы. Аймақтар дамыту жобасына сәйкес салымшылар несиеге үй алумен ғана шектелмей, мемлекеттік жалғалу бағыттары бойынша да баспана иелене алады. Демек, несиені бірден алуға жағдайы көтермеген азаматтар үйді арзан бағамен жалғалып, 8 жылдан кейін өз меншігіне қалдыра алады. Қалған өтелмеген қарызды банкке несие түрінде өтеуге болады. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша жалғалу мүмкіндігі қарастырылмаған, бірақ үй бағасының 30% салсаңыз бірден несие рәсімдеу мүмкіндігіне ие боласыз. 2017 жылдың басында Нұрлы жер бағдарламасы қабылданған болатын. Осы бағдарлама бойынша қазірдің өзінде Қарағанды қаласында 3 тұрғын үй кешені салынып жатыр. Барлық үйлердің саны 1128. Бұл бағдарламаның тиімділігі салынып жатқан үйлерге біздің салымшылармен қоса атқарушы органдарда тіркеуде тұрған азаматтар да үй алу мүмкіндігіне ие болады. Мысалға, құрылысы жүріп жатқан панель центр шағын ауданындағы кешеннен үй алғыңыз келсе, біріншіден Қазақстан Республикасының азаматы болуыңыз қажет. Екіншіден ел аумағында өз меншігіңізде үй болмауы керек. Үшіншіден несие өтеу мүмкіндігі де болуы қажет. Ағымдағы жылдың маусым шілде айларында осы бағдарлама бойынша құжаттар қабылдау басталады. Аймақтарды дамыту бағдарламасы бойынша құны шаршы метрі 100 000 теңгеден болатын 300 үй беріледі. Ал Нұрлы жер бағдарламасы бойынша шаршы метрі 140 000 теңге болатын 168 үй үлестірілетін болады. Екі бағдарлама бойынша құжаттар жеке қабылданады. Айта кетейік, Нұрлы жер бағдарламасы аясында өңірлерде кезекте тұрған адамдар арендалық тұрғын үйлерді сатып алу құқығынсыз ала алады. 15 жылдың ішінде сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үй қорын құру үшін 2017 жылдан бастап республика бойынша жыл сайын 25 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Жалға берілетін тұрғын үйлер кезегінде тұрған халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарына арналған. Олар бірінші топтағы мүгедектер, жетім балалар және тағы басқа. Ал аталмыш бағдарламалар шеңберіне Тұрғын үй жинақ банкі 2017 жылдың соңына қарай 90 үйге өтініштерді қабылдай бастайды. Жанайдар Мәккен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық тілдерді дамыту жөніндегі басқарманың ұйымдастыруымен латын әліпбиі және ономастика мәселелері талқыланды. Бүгінде ғалымдар әліпбидің 10 түрін ұсынып отыр. Енді солардың ішінде қазақ тілі мен оның дыбыстарына лайық деген әріптері таңдап алынбақ. Сондай-ақ Қарағандыда ономастика бойынша да өзекті мәселелер жетерлік. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай белгіленген елді мекен көше атауларын ауыстыру шаралары биыл да жалғасын табады. Қазіргі таңда латын әліпбиіне байланысты жұмыс тобы бекітіліп, онда тіл мамандары, әдебиетшілер, IT бағдарламашылар, ғалымдардың бас қосуымен латын әліпбиі құрастырылуда. Онда Ахмет Байтұрсыновтың төте жазуы және бұған дейін еліміздің қолданған латын әріптері мен өзге елдердің нұсқалары да ескерілмек. Әзірге латын әліпбиінің қазақ тіліне негізделген 10 нұсқасы бар. Енді ғалымдар күзге дейін сол 10 нұсқадан толымды 1 нұсқасын жасауы тиіс. Алдағы оқу жылына дейін оқулықтар дайындалып, латын әліпбиін үйретуге университеттер мен мектептерде арнайы курстар ашылмақ. Латын әліпбиіне көшудің бір жақсы бір тиімді әдістері бұрынғы біздің фонетика саласында болсын, морфология саласында болсын, бүкіл тіл саласындағы толып жатқан келеңсіз, керек емес емлелерден арыламыз. Екіншіден
қазір біздің алфавитіміз 42 таңбадан тұратын болса, ол таңбалардың да саны ықшамдалады. Яғни, емеле жағынан, болмаса таңба жағынан бізге өте тиімді болып, сосын түркі халықтарының ішінде бүкіл әлемдік аренада біз өзіміздің рухани құндылықтарымызды сатып қаламыз. Сонымен қатар жиында қарастырылған екінші мәселе ономастика саласы. Ономастикалық атауларды ауыстыруға байланысты мораторий жарияланған. Дегенмен еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай президент әкімдігі байырғы елді мекен атауларын қайтаруға және белгілі тұлғалардың есімдерін беруге шешім шыққан. Ономастика ережесі бойынша мағынасы аталған және кеңестік ұғымдарды беретін елді мекен, көше, жер суаттарын ауыстыруға болады. Алайда ол атаулар жергілікті халықтың келісімімен өзгеруі тиіс. Ал өткен жылы Әлихан Бөкейхановтың Октябрь ауданының атына береміз деген уәде әлі орындалмай келеді. Халықтың ішіндегі алып айтатын болсақ, анау сана сезім дейміз ғой, қоғамдық қозғалыс қажет, оған түсіністікпен қарау қажет. Мысалға әрбір атаудың өзінің тарихи атаулардың негізін соған түсіністікпен қарау қажет. Жиында сала мамандары баяндама жасап, өзара пікір алмасты. Ғалымдардың ұсыныстары елімізде құрылған жұмыс топтарының кеңестеріне жіберілмек. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымыз тағы да бір жаңа қонақ үй кешенімен толықты. Қаламыздағы орталық көшелердің бірінде сенатор деп аталатын қонақ үй ашылды. Бұрын соңды қаламызда заманауи талаптарға жауап беретін қонақ үй болмаған. Аталмыш мейманхана бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Бұл жобаға 470 миллион теңге қаражат жұмсалды. Сенатор қонағы 30 бөлмеден тұрады. Оның 21-і стандарт түрдегі және де 6-ауы апартамент. Сонымен қатар 2 люкс пен президент бөлмелері де бар. Мейманхананың бірінші қабаты 60 адамға арналған асханаға келген қонақтар үшін жұмыс жасауда. Сонымен қатар қонағыде өзінің көлік тұрағы да бар. Мұнда емін-еркін 12 көлік сиып кетеді. Тіпті фитнес орталықтары да қарастырылған. Сенатор қонағының келушілеріне барынша жағдай жасалды дейді Александр Краюшкин. Бұл қонақ үйдің жобасын ойластырғанда келетін қонақтарға барынша жақсы жағдай жасауды ойластырдық. Сол себепті де еуропалық асхананы да көлемді қылып жасап, тіпті лаунж барға дейін ойластырып қойдық. Аталмыш қонақ үй құрылысы 2014 жылы басталған. Жалпы мекеме құрылысына 500 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалды. Жұмсалған қаражаттың 170 миллион теңгесі мемлекеттік бюджеттен бөлінді. Сенатор қонақ үйі 4 жұлдызды. Бұл мекеме бизнес стилде жасалды. Сонымен қатар қонақ үйде қарағандылықтар үшін 20 жаңа жұмыс орны пайда болды. Қонақ үйінің құрылысы жүріп жатқанда қаражат жетпей қалды. Сол себепті де даму қорынан қосымша қаражат сұрадық. Мемлекет бірден келісім беріп, аталмыш жобаны аяқтадық. Барлығы ойдағыдай болды. Әрине, өз кезегінде түрлі қиындықтар да кездесті. Бірақ туындаған мәселелерді ойдағыдай шеше алдық. Қонақ үй басшылығы келушілердің саны көп болатындығына сенімді. Оның үстіне қонақ үй кешенінің мемлекет тарапына келтіретін пайдасы мол. Мәселен, мемлекеттік бюджеттің салық қорына қонақ үй кешенінен 24 миллионнан астам теңге түседі. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда электр энергиясының қажеттілігі жыл сайын артып, электр тоғынсыз ештеңе атқарылмайтын күйге жеттік. Қарағанды жарық компаниясының жедел жөндеу жұмыстарын атқаратын тобы барлық мүмкіндіктерді қарастыруда. Электр желісі өте күрделі жүйе болғандықтан қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтап, өзіндік қиындықтарын да ескеру керек. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Подобная ситуация у нас практически каждый день, потому что благоустройство города идет, мы да за это все, но согласовывать, потому что наши сети остаются либо под брусчаткой, либо на тротуаре. Либо вообще асфальтирую. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаламызда электр желісінің бұзылмай, үздіксіз қызмет атқаруын қамтамасыз етеді. Мамандар ең бастысы электр тоғының белгіленген нысанға дұрыс толық жетуіне ықпал жасайды және техникалық ақау мен апаттық жағдайдың болмауын қадағалайды. Дегенмен осынау қыруар жұмысты тиімді орындау үшін жылдағы үйреншік жағдай кедергі болып келеді. Ол қала ішіндегі жолдардың жөнделуі. Мердігерлер ешкімге ескертпей барып жолды бұзып тастайды. Әрі тоқ сымдарының үстін асфальтпен жауып кетеді екен. Біз кабельдерді салғанда жолсыз кең дала болатын. Өткен жылы жолдарды кеңейткенде Қарағанды жарық мекемесімен келіскен жоқ. Жолды кеңейтті де асфальт төсеп тастады. Егерде алдын ала ескерткенде тіпті болмаса бір жыл бұрын айтқанда біз бұл аумақтан кабельдерді алып кететін едік. Бұл жолдарға асфальт төсеу үшін бірнеше келісімдер жасалады. Әрі асфальтты төсегенде кепілдік берілген.
Қазіргі таңда Қараған жарық компаниясы электр тоғын көп пайдаланатын ескі аэропорт аудандағы электр кабельдерін жөндеп жатыр. Ол да күнделікті мәселе, тоқ күші қажеттілігінің артуы. Енді бар кейінде ғана салған асфальтты қайта бұзып, кабельдерді жалғады. Артынан Қараған жарық компаниясының мердігер мекемесі өздері шұңқырды жауып, жолды қалпына келтіреді. Алайда 2 сағаттық шаруаға 2 күн кетеді. Бүгінде электр желісін жөндеушілер 10 киловатт желі бойындағы кабельдерді жөндеп, монтаж жұмыстарын аяқтап қалды. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал ертең шахарымызға бейбітшілік жолы велошеруінің қатысушысы Нодар Беридзе келмек. Грузиндік велосаяхатшы 850 күнге созылған шерудің ұйымдастырушысы да, қатысушысы да жалғыз өзі. 50 мың шақырымды қамтыған велошеру Ресей, Еуропадағы Лиссабон, Қазақстан территориясын басып өтіп, Грузия жерінде мәреге жетеді. Грузиндік велосаяхатшы Нодар Беридзе үшін бұл алғашқы велошеру емес, дегенмен де сөзінше ең ауқымдысы. Сапар барысында саяхатшы әр елде халықты саламатты өмір салтын ұстану мен тату-тәтті өмір сүруге шақыратын көрінеді. Бұл бейбітшілік жолы велошеруінің екінші кезеңі. Саяхатшы бірнеше ай бұрын Владивостоктан жолға шыққан болатын. Сапар барысында велошеруші Сібірді түгелдей кезіп шыққан. Ендігі Қазақстанның қалаларын аралауда. Мәселен, 16 маусымда велосаяхатшы Павлодар қаласында болып қайтты. Ал ертең кешкі уақытта Беридзе шахарымызға келмек. Шерудің соңғы нүктесі 2018 жылдың 26 мамырында Тбилисиде қойылмақ. Нодар Беридзенің айтуынша, бұл шара мемлекеттер арасындағы бейбітшілік пен татулық қарым-қатынасты нығайтуды көздейді. Және хабарымыздың соңында «Мен қазақпын» халқаралық мега-жобасы Қарағанды облысына келіп жетті. Музыкалық байқау, ұлттық ән, күй, айтыс өнерін жас ұрпаққа дәріптеу мақсатында ұйымдастырылуда. Байқауға 18 бен 40 жас аралығындағы ұлттық өнер майталмандары қатысады. Музыкалық додада домбыра, сырнай, қобыз аспаптарын меңгерген өнерпаздардың да жұлдызы жану мүмкіндігі бар. Маусым айының бірінші жұлдызынан бастап еліміздің әр аймағында іріктеу кезеңі өткізілуде. Кеншілер шаһарындағы кастинг 18 маусым күні сағат 11:00-де Кеншілердің мәдениет сарайында өтеді. Аймағымыздың майталмандары дәстүрлі ән, терме мен күй аталымдары бойынша «Мен қазақпын» халықаралық мегажобасында бақсын аялады. Іріктеуден іркілмей өткен үздіктер телевизиялық байқауға жолдам алады. Келген қонақтарға кіру тегін. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.